Ақтаулық оқушылар Түркияда өткен халықаралық байқауда топ жарды. Олар ән додасына қатысқан 200-ге жуық өнерпаздың ішінен суырылып шығып, бас жүлдені қанжығаларына байлады. Толығырақ келесі сюжетте. Жеңімпаз оқушыларды сыныптастары мен мұғалімдері қарсы алып, жеңістерімен құттықтады. Қазақстан отаным арылым, өзіңнен жанған от тарайды. Бекболат Жұмабай 5-ші сынып оқушысы, ол 4 жасынан бастап ән шырқап жүр, түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орын алып келеді. Түркияның Стамбул қаласында өткен сайысқа жеке орындау бойынша қатысып, бас жүлдені қанжығасына байлады. Айтуынша, ән байқауына 3 ай тынбай дайындалған. Бас жүлде алғаныма мен қуанып тұрмын. Мен негізі ойламадым мен бас жүлде алатынымды. Түркияның адамдары қонақша екен. Қарсыластарым уже күшті екен. Мықты екен мен. Менің микрофон жасама алған кезде, мен микрофонды алып, жұлып тұрып тұрып, микрофонсыз ән айттым. Сол кезде түріктер мен даусымды естіп, қол шапалақтады. Халықаралық сайысқа тек Бекболат емес, мектептің оқушыларынан құралған эстрадалық вокал номинациясы бойынша жұлдыз ансамбль де қатысып, бас жүлдені жеңіп алды. Ал жеке орындауда өнер көрсеткен Арай Табылдыға 1-ші орын бұйырды. Бұл өнерпаздардың барлығы мектептегі шығармашылық үйірменің қатысушылары. Біз қатысқан халықаралық бұл Стамбул мен Қазақстан елі бірігіп жасаған сайыс, бұл 1-ші рет өтіп жатыр балалар арасында. 1-ші рет екі елдің достығы, ынтымақтастығын сол жерде байқадық. Жалпы балалардың әсері күшті. Айта кетейік, өнерлі жастар наурызда Алматыда және шілде айында Түркістан қаласында өтетін байқауға қатысады. Жансай Оразбай, Ролан Әметұлы, Дидар.